Сәлем, досым! Көңіл күйің қалай? Тамаша! Сиқырлы сандар әлеміне саяхатымызды жалғастырамыз ба? Керемет! Қарашы, менің жанымда қанша ағаш тұр? Иә, дұрыс айтасың, бір ағаш тұр. Ал ағаштың бұтағында қанша құс отыр? Иә, екі құс отыр. Мұнда неше бұтақ бар? Дұрыс айтасың, үш бұтақ бар. Енді менің жанымда қанша ағаш тұр? Иә, төрт ағаш тұр. Ал енді мына бұтақта қанша жеміс бар? Бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5. 5 жеміс бар екен. Бәрекелді. Ал мына бұтақта қанша құс отыр? Санап көреміз бе? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 құс отыр екен. Қараңдаршы, ағаш маңында қанша көбелек ұшып жүр? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 көбелек ұшып жүр екен. Жарайсың. Ағаштың мына бір бұтағында тағы да жемістер бар екен. Оны да бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 жеміс бар екен. Балақай, ағаш басындағы тиынды көрдің бе? Оның қасында қанша жаңғақ бар екен? Қарашы. Бірге санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мәссаған, тиын бүгін 9 жаңғақ жинап алыпты. Тамаша! Жақсылап қарайықшы, ағаш жанында тағы не бар екен? Не көріп тұрсың, балақай? Иә, кішкентай көл бар екен. Көлге жақындайықшы. Мұнда балықтар жүзіп жүр. Қане, бірге санайық. 1 балық, 2 балық, 3 балық, 4 балық, 5, 6, 7, 8, 9 және 10. 10 балық бар екен. Керемет! Тамаша, балақай! Бүгін біз 10-ға дейін санап үйрендік. Сен өте ақылдысың. Келесі кездескенше сау бол, балақай!